12 жасқа толған балаларға арналған. Арма хардактагайын кадырменде спорт сүйөр каум эфирде бәйге алда әдеттегиде аптагымдагы спорттук окуяларга шул жасайтын болабыз. Эфир тигинде мен Максат Карбай. Биз хабарыбыз баштайбыз. Арна косулу болсун. Каламыздагы Сейхун спорт кешенинде Казакстан Республикасынын эмгек сиңирген жаттыктуруучусу профессор Николай Шиндинди эске алууга арналган волейболдан республикалык турнир өттү. Жарышка эл аумагынан 6 команда катышып, тартыштуу өнөр көрсөттү. Николай Шиндинди эске алууга арналган топ додасы биринчи рет 2004 жылы облыстык деңгээлде уюмдаштырылган. Кийинирээк аламан аукумы кеңейип республикалык сайыска айналды. Судан бери бәсеке дәстүргө айналып, быйыл да жалауын желбиретип отур. Жарышка Нур-Султан, Шымкент, Түркістан, Кызылорда жана Байкоңыр калаларынын командалары катышты. Ол кыса өзүнүн бар кезинде шакырт тәрбиелөөдө ерен эмгек эткен шакырттары облыстык, республикалык, халкаралык деңгээлде додаларда топ жарып Әлемді мойындатқан болатын осындай кісілерді еске алу, ол кісілердің жасаған еңбегін насихаттау қазіргі таңда біздің әрдайым негізгі шараларымыздың бірі. Николай Иосович атындағы турнир республикалық деңгейде көптеген командалардың қызығушылығын тудырып отыр. Себебі бұл турнирде университеттің және де облыстық спорт басқармасының қолдауымен қомақты жүлде қоры бар. Сонымен қатар бір-бірімен тәжірибе алмасу алаңы болып саналады. Осы турнирдің жыл сайын біз жалғастырып отыру, ол біздің негізгі міндетіміз. Николай Шиндин сыр спортын самғау биікке көтеруге атсалысқан білікті жаттықтырушы, профессор. Біраз жыл облыстық спорт басқармасын басқарған, басшылық еткен жылдары сыр бойлық спорт саңлақтарының әлемдік ареналарда өнер көрсетуіне жол ашты. Сондай-ақ Қорқыт атындағы Қызылорда университетінде спорт кафедрасының ашылуына ықпал етті. Бұқаралық спортты дамыту бағытында да қажырлы еңбек еткен. Мен ол кісіменен Қазақ мемлекеттік дене тәрбиесі институтында спорт факультетінде бірге оқыдық. Сол кезден бастап танимын. Оның артында көптеген жақсы ізгі істері қалды. Соның бірегейі мына облыс спорты басқарып тұрған кезде көптеген үздік спортшыларды дайындауға қол ұшын берді. Соның ішінен Мересебет спортынан Сатыбал дейіп, одан кейінгі ұрпақтар мынау Илья Ильин деген тағы Пак Вилори деген жаттықтырушылар, Ишанбек Жумабаев деген жаттықтырушылар, Жамал Бозова деген, Сәуле Сейдәлі тағы-тағылар аса берсе көп, бәрі осы кісінің қызмет жасаған кезінде үлкен әлемдік деңгейдегі мәртебеге жеткен еді. Жарысқа оралар болсақ, сайыста студенттер бақсынады. Әр ойын 5 партиядан тұрды. Ойындар айналмалы жүйе бойынша өтіп, өз өңірінің намысын қорғауға келген жастар алаңда барын салды. Интригаға толы матчтар көрермендердің де көңілін бір серпілтті. Бұл жарыс негізі Қазақстан Республикасының студенттер арасындағы лиганың жалғасы. Салауатты өмір салтын жалғастыру мақсатында студенттер мен жасөспірімдердің дене шынықтырумен айналысу мақсатында жүріп жатқан жарыс. Бұл жарыс турнир биыл 13-ші рет өтіп жатыр. Республикалық тұрғыда қатысатын командалар негізі көп сұраныс берілген. Эпидемиялық жағдайға байланысты біз командалар санын шектеуге қойдық. Қазір төрешілік жасап жатқан тәжірибелі төрешілер және жас Қызылорда облысының жас төрешілерін де қамтып жатырмыз. Сонымен 3 күнге созылған жарыста қызылордалық жастар жеңімпаз атанды. 2-ші орынды түркістандық спортшылар иеленсе, Байқоңырдан келген волейболшылар 3-ші орынды місе тұтты. Жарыс жеңімпаздары мен жүлдегерлеріне ақшалай сыйлықтар, дипломдар мен медальдар табысталды.